Алда келе жатқан энергетика мамандарының кәсіби мерекесін Самұрық энергия үлкен жетістіктермен қарсы алып отыр. Пандемияға қарамастан жылдық жоспар артығымен орындалды. Fitch Ratings халықаралық агенттігі компания жұмысын жоғары деңгейде бағалап, тұрақтылардың санатына енгізді. Алдағы маусымның жөндеу жұмыстарында толығымен жүзеге асырылған. Қазақстанда өндірілетін электр қуатының 30% энергетика нарығында 13 жыл қызмет ететін Самұрық энерго компаниясының үлесінде. 18 мың қызметкері бар алып мекеме пандемия жағдайында міндетін мүлтіксіз орындады. Жоспар 100%-ке орындалды дейді мекеме өкілі. Наш коллектив пандемия сынағын абыроймен өткерді. Өндіріс көлемі артып, биыл Қырғызстан мен Өзбекстанға электр қуатын экспорттадық. Шардара су электр станциясын толық жаңартып, пайдалану мерзімін 50 жылға ұзарттық. Алматыны толық қамтамасыз ету үшін нөмірі 2-ші жылу электр станциясында 8-ші қазандықты іске қостық. Елдегі көмірдің 40%-ын өндіретін компания экологиялық қауіпсіздікті ұмытқан емес. Самұрық энерго екі жел энергиясы стансасын салуды қолға алды. Бірі Алматы, екіншісі Ақмола облысында орналаспақ. Елбасының Алматы қаласының экологиясын мейлінше тазартуға қатысты тапсырмасына сай, Қазтрансгаз компаниясымен бірлесіп, Алматыдағы екінші жылу электр станциясын газға көшіру жоспарланған. Ол ауаны ластау көлемін 83%-ке азайтпақ. Кешкі уақыттағы энергия тапшылығын жабу үшін өндіріс қуаты 300 мегаватт Кербұлақ су электр станциясын саламыз. Самұрық энерго компаниясы биыл сағатына 30,7 миллиард киловатт электр қуатын өндірді. Келер жылы оның көлемі 32,2 миллиард киловаттқа өспек. Индира Жылқайдарова, Азамат Саметов, қорытынды жаңалықтар.